Абай Құнанбаевтың 2020 жылы 170 жылдық мерейтойына арналып бүгінде біршама іс-шаралар жүзеге асырылуда. Солардың жалғасына ұласып, Семей қаласынан 60 шақырым жерде Алталаш тарихи-мәдени туристік кешен ашылды. Ол Күшікбай батыр ескерткіш жанында орналасқан. Ашылу салтанатына қала басшылығы, қоғам қайраткерлері, ақсақалдар мен белсенді азаматтар бой көрсетті. Ал шараның құрметті қонағы Ғарифолла Есім. Экс-сенатор қаланың барлық құрметті тұрғындарын жинады. Ал Алталаш жаңа туристік кешенін ашу бақыты 95 жастағы қарияға бұйырды. Ақсақалдар делегациясы Құран бағыштау үшін Күшікбай батыр ескерткішіне барды. Ескерткіш 7 жыл бұрын тұрғызылған. Ол барлық ұмыт болған қазақ жауынгерлеріне арналған. Ал Күшікбайдың ерлігі туралы Мұхтар Әуезов өзінің әңгімесінде жазған болатын. Аңыз бойынша жас батыр өзінің сырқаттанғанына қарамай, күллі ауылды жоңғар шапқыншылығынан сақтап қалды. Қазір де ескерткіш туристік кешеннің бір бөлшегі болып табылады. Енді өздеріңіз білесіздер, елбасының осы бастамасымен рухани жаңғыру, ұлы даланың жеті қыры, осы негізгі осындай сакралды мекендерді дамыту бойынша, сонымен қатар мына бүгінгі таңда біздер республикалық деңгейде комиссия құрылып, қазір жұмыс атқаруда. Ұлы Абайдың 2020 жылы 175 жылдық тойы қарсаңында осы үлкен іс-шаралар іске асырылып жатыр. Сонымен қоса мына бізде бүгінгі таңда 2025 жылға дейінгі Қазақстан Республикасының туризм саласын дамыту бойынша үлкен іс-шаралар атқарылып жатыр. Соның бір айғағы осы мына жол бойындағы жаңағы қызмет көрсету сервистіктерін дамыту бойынша осы міне бүгін мына туризм міне объектісі ашылып отыр. Жаңағы Алталаш деп атын айтып отыр. Себебі мынау біздің Ұлы Абайдың жолында орналасқан, соның кейін өсі міне Семей қаласы біздің Қазақстанның рухани астанасы болып енді елдердің аузында солай болып танылған. Сондықтан енді мына жол үстінде осы міне Күшікбай жаңағы батырдың міне кесенесі тұр. Осылардың барлығы сонда болашақ ұрпаққа рухани жағынан тәрбие, үлкен адамгершілік жағынан үлкен тәрбие береді деген мағынада. Сондай ақ мына біздің халықаралық аренадағы өзіміздің жаңағы төл тарихымызды жаңғырту бойынша рухани жағынан осы жан жақты қалып келгенде осындай үлкен іс-шаралар бізге, ойлаймыз, енді мына біздің жалпы тәрбиелікке, жалпы осындай мына қызмет көрсету саласын туристтің дамуына үлкен үлесін қосады деп. Енді бұл бастаманың негізгі басы қасында жүрген біздің академиямыз, бұрынғы сенатор, қазіргі мына Семей қаласының Абай ауданының құрметті азаматы Ғарифолла Есім ағамыздың осы үлкен бастамасымен осы үлкен жоба іске асып жатыр. Біз өте қуаныштымыз, сондықтан біз қолдаймыз. Туризмді дамыту үшін белсенділік керек. Кәсіпкерлер жағынан белсенділік керек. Үкімет жағынан қолдау керек. Біз туризмді туралы көп сөз айтамыз да жасамаймыз. Мысалы осы туризмді мен қазір бастап жатырмын, яғни қолғабыс жасау керек. Қолғабыстар керек. Өйткені туризм болғасын, туристер келгенде шай ішетін жер болу керек, демалатын жер болу керек. Оның бәрін жасау керек. Оның бәрі кейде, мысалы мен кәсіпкер ретінде айтатын болсам, бәрі қолдан келмей қалуы мүмкін. Сол кезде үкімет болысу керек. Өйткені болсатын оның жағдайлар бар, өзі не бар, сондай тәртіп бар. Сондықтан туризмге қолдау екі жақтан болу керек. Кәсіпкерлер белсенділік жасау керек. Ал оған сай мынау үкімет көмек жасау керек. Бүгін енді мынау неге келген адамдар, тұсаукесерге келген адамдар, бизнестің адамдары бар, үкіметтің, мемлекеттің басшылары да бар. Сондықтан енді бәрі естіп кетті, ойланып кетті, мен ойлаймын жағдайлар дұрысталар. Семейде туризмді дамыту бағдарламасы 2025 жылға дейін жүзеге асырылуда. Жол мәселесіне сервис құруға қаражат пен бизнесті қолдау қарастырылған. Алталаш кешені жеке инвестициялардың қолдауымен тұр. Бұл жол бойындағы жылумен қамтамасыз етілген кафе, жақын жерде демалуға арналған кешен мен дәретхана бар. Бүгінде көптеген туристерді қасиетті әрі емдік су қызықтырады. Ол тіпті қатты аяздарда да қатып қалмайды. Жол жүрем бүгін, тағы да бүгін жол жүрем. Ел жаққа барам, жүрегім елдеп ел жүрем. Ауылдың суы, ауылдың нуы аңсатты. Күйбең тірлікпен, дүрбең жулары шаршатты. Ауыл абай.
сүйенген шарбақтай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып, анам сүйенген шарбаққа. Жол жүрем бүгін, бармасам елге болмайды. Тынысым да шан, жүрем елге малдайды. Ет жақындарым аттанып кеткен келмеске, көз көргендерде азайып қаптау сол қайғы. Ауылға барам бәріде туыс ел жақтан, аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбақтай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбақтай. Ауылға барам бәрі де туыс ел жақтай, аңқылдайды олар, қарамайды олар бар жоққа. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбақтай. Ауылым жайлы, бауырым жайлы жыр жазам. Сүйеніп тұрып анам сүйенген шарбақтай. Алталаш ордасында өрнектеп өтпелі өмір қапылдығын, жалғасып өмірге осы ақын жырын, алты алаш астанасы осы мекен, көтерген сан алыптар ғасыр жүгін. Қарамас көңілін епсі қайдың, киелі мекен осы ұшықтайтын, алаштың арман жолы жатыр міне, қадалып найзасына күшік байдың. Нұр еніп төбесіне әрияның, осы де тазарғаны дүниенің, аруағы аунап түсіп жатқан шығар, арлы қыз, әулие қыз ғазизаның. Үйтқып соққан қиын желдей, үкімі жеткен жанды үйіргендей, тіршілікті айналып шыргөбелек, ағын су айналдырған диірмендей. Бұл жерден есетін жел тарқамайды, тарихқа тойған шыңда шалқалайды, Абайдың хәкімдігін ашталыптар алыпты, тек алып қана арқалайды. Еңлік кебек осында сүйрелепті, қанымен қара тастар иленіпті, содан барып сардала қызғылттартып, күңіренген қобызбен күйгеніпті. Күш алып, арғын уақ ұранынан, алталаштың айналдым тұрағынан, жолаушы су ұрттамай өт алмайды, киелі күшікбайдың бұлағынан. Сыйынып, Абай атты жыр көсемге, шәкәрімше ой шоғын үрлесемге, сан тағдыр, сан тарих тоғысады алаш, алталаш деп аталған бұл кешенде. Бұл шында да тек қана турист тарту дегеніміз ол бизнес қана өркендету емес, ол ұлтымыздың мәдениетін, тарихын сонымен бірге біздің ұлттық кодымызды белгілеу деп білеміз. Сондықтан енді бизнес өкілдері әлі де осындай инфрақұрылымдарды, туристік инфрақұрылымдарды әлі де дамытып, жалпы әлемнің озық елдерінің осы өздерінің жалпы тарихын, архитектуралық ескерткіштерін қалай ұқыптаса, біз дәл сондай деңгейге жетеміз деген. Yeah.
Кешенді ашқан кәсіпкер үшін ең қиыны алдағы қыс мезгілі. Бұл аймақ жылы-шұбай орналасқан. Сол себепті оны қыста қар басып қалуы әбден мүмкін. Ол үшін арнайы жабдықтар қажет.